Баршаңызға сәлем. Адам есейген сайын оны таң қалдыру өте қиын. Ол барлығын көріп, бәрін білетін секілді. Дегенмен, бүгінгі көретін видеолар сіздерді таң қалдырмай қоймайды. Бұл кадрларды Аргентинада түсірілген және ұшып бара жатқан заттың не екенін түсіндіре алмады. Бұл видеода Үндістанның бір емханасында қыздың екінші қабатқа көтеріліп бара жатқанын байқауға болады. Мұқият қарап көрсеңіз, оның қозғалысы бір түрлі. Әлде біреудің ойыны болуы мүмкін. Әрине, бұл таңқаларлық. Ағаштың бұлай өсіп шығуы үшін көлік бір жерде қанша уақыт тұруы қажет? Әлде бұл тағы да біреудің ойыны немесе монтаж? Бұрын соңды мұндайды көріп пе едіңіз? Су тамшылары ауада қозғалып тұрғандай. Шындығында бұл оптикалық иллюзия. Сіздер бумерангтың қандай екенін бәріңіз білетін шығарсыз. Әрине, бұл ғажайып көрінеді. Шындығында мұның барлығы желдің әсерінен қайтып келіп отыр. Бұл әтешке не болды? Құтты бір гипноздалған секілді. Шындығында бұл табиғаттың тауыққа берген бір ерекшелігі. Мына кадрға қарасаңыз, аспандағы бұлттардың барлығы жерге түсіп кеткендей көрінеді. Бұл аттракционға отыру үшін қандай батыл болу керек деп ойлайсыз? Видеоны қарағанның өзінде қорқыныш үрейлетеді. Ал видео қызықты әрі пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ал жаңа видеоларымызды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыз.